Сәулет және қала құрылысы басқармасының үстінен Алматы тұрғындары сотқа жиі арыз түсіреді. Әсіресе мұндай жағдай облыстан қалаға қосылған аумақта тұратын елден күрт көбейген. Азаматтық істерді қарайтын Алмалы аудандық судьяларының айтуынша, жерлерінің заңды құжаты бар болса да, оған үй немесе өзге де құрылыс рұқсат жоқ. Былтыр осы мәселе бойынша сотқа түскен 42 арыздың 15-і тұрғындардың пайдасына шешілген. 2011-2012 бұрын, яғни госакты заңды азаматтар алат, бірақ қазір уақытта оған құрылыс жасайын деген арызбен апызы алуға барғанда, мемлекеттік мекеме, яғни біздің басқармамыз оған құрылыс жүргізуге келісім бермейді. Режим земле пользования солар өзгеріп жатыр. Сондықтан бұрын мысалы заңды түрге берілген госактылар ол болашақта ол ешқандай құрылыс сала алмай жатыр. Біз Алматыны үлкен ауылға айналдыра алмаймыз ғой. Қала сияқты болу керек. Ол жерде магистралды көше, білім, денсаулық сақтау орталықтары болу керек. Алынған жерлердің орнына өтемақы беріледі.